Assalamu alaikum kadirmende tele körermendir. Bugünkü bağdarlamamızda jer satıp alar kezde neni eskeru kerek? Jäne sol jer telimin kalay anıktaymız, kalay ölçeymiz? Mine osı suraktarga jawap izdeymiz. Ol üşin bizge Darın Jer jeke şarbaşılık serpestiginin mamanı osı jer telimderimin kaytıp ölçeytin, kaytıp kuzattaytın, nahtı biletin mamanmen suhbattasamız. Al, özüñiz aytsañız, en aldımen jer satıp almas burun neni eskeru kerek adamdar? En aldımen jer satıp aluunun aldında jañağı gosak deydi ğoy. Sol gosaktını jañağı biridin aladı ğoy, sol satıp aluğandığın kezde sol gosaktını en alğaş jerde aparıp körsetedi ğoy. Sol jerde körsetken kezde sonu almas burun, satıp almas burun jañağı jer bölümüne keledi da. Sol jerden jañağı tekseret. Sol kujat sol jerde ma, rasında sol jerde ornavaskan ba sol. Sol boyunca jañağı bizde elektronnyy baza bar. Sol boyunca tekseret. Kadastrlık nomer men anıktayt. Sol jerden jañağı çıkadı. Sonmen keyin sol bizdiñ jañağı mamandar men sol jerdiñ telimniñ basına kelip sonu ölçüp rasında sol jer ma, sonu anıktap alu kerek. Eñ birincisi. Бул эн қателіктің алдын алу үшін. Қателіктің алдын алу үшін. Екіншісі. Екіншісі жаңағы ол жерде болашақта не өтеді? Жол түсе ма? Бой жол түсе ма? Я, қызыл сызық дейді ғой. Сол қызыл сызық. Мысалы, ол жерде жаңа кабель өте ма? Жолда басқа нәрселер, газ деген сияқты нәрсе өтіп жатыр ма? Ол жерге кейін рұқсат беріле ма? Соны анықтау үшін жаңағы бізде архитектура, сәулет бөлімі бар. Сол жерге барып сол құжаттарды тексертеді. Сол жер сондай жаңа өзіңіз айтқан қызыл сызық басқа-басқа болашақта сүріліп кетпейтіндей жерде тұр ма? Тұрған жоқ па, соны анықтайды ғой. Соны анықтау үшін сол жаңағы сәулет бөліміне барады. Сол жерден сәулетші бөлімде жаңағы анықтап береді оған. Сәулет бөліміне барған кезде қандай құжаттармен барады? Жаңағы жердің актісін алып барады ғой сонда. Иә, жердің актісін алып барады. Сол жерге алып барады. Сол жерде өзінің жаңа нақты төлейтін ақшалары болады, соны төлемін төлейді да, сол арқылы ол кісілер жаңағы тексеріп береді ол кісіге. Барлығын тексеріп болғаннан кейін ары қарай қандай жұмыс атқарылады? Егер жерді алатын болып жатса. Жерді алатын болып жатса, онда ары жаңа нотариуске барып, сатып алу шартын жасайды. Сонымен кейін жаңағы біздің жерде сондай халыққа қызмет көрсету орталығына барып, сол документті тіркейді. Сонымен ол жер сол кісінікі болады. Мысалы, келді жерін нақты өлшеу керек қой. Өлшемі қандай, нақты құжатқа түсіру керек. Ол үшін қандай жұмыстар атқарылу керек? Ол үшін жаңағы жер бөліміне келіп, жаңағы документтерін, құжаттарын тапсырады. Құжаттары жаңағы оның негізі болады. Құжатты қандай неде алды, қандай негізбен алды оны. Сатып алу шарты ма, жоқ әлде оған жаңағы сыйға берілген ба, сол жөнінде құжаттар бар да. Барлығы анықталу керек қой, ол сыйға берілді ба, жалға берілді ба, болмаса түбегейлі сатып алу ғой. Иә, сондай құжат болу керек ең бірінші. Болмаса жаңағы әкімнің шешімі болады, сол ауданның, сол ауылдың мысалға сонысы болады. Сосын жаңағы госактының копиясы болады, көшірмесі. Сосын жаңағы өзінің жеке куәлігінің көшірмесі. Сол құжаттарды өткізеді. Сосын біз арызын қабылдаймыз. Сосын сол жер телімінің басына келеміз. Қанша уақыттан кейін қабылдап, қанша уақыттан кейін жер телімін өлшеуге келесіздер? Бірден қабылдаймыз, келеді, өткізеді, қабылдаймыз. Сосын егер де жаңағы біздің жұмыс уақытымыз, графигіміз бос болса, онда сол уақытта барып жерін өлшейміз. Жерге келген кезде сіздер қалай өлшейсіздер, қалай анықтайсыздар? Жерге келген кезде жаңағы жердің иесі көрсетеді бізге. Мысалға, ол жер қоршаулы болуы мүмкін. Ашық жатқан дала болуы мүмкін, осындай кең жері болуы мүмкін. Ашық жатқан дала болса, ол жерде жаңағы қазықтары болады, өзінің қағылған жаңағы. Сатып алған кезде алғашқы белгілеп берген жері мына жерде, мына жерге дейін деген, иә? Сол жерді көрсетеді, сол арқылы біз өлшеп аламыз. Өлшеп аламыз да, сосын оны электронный базаға кіргізіп, жерге орналастыру жобасын жасаймыз. Қалай өлшейсіздер? Ал мына қолыңызда тұрған құрал қандай құрал? Ненің қызметін атқарады? Бұл GPS деп аталады бұл құралдың. Бұл арқылы біз жаңағы бұл спутник арқылы байланысады да,
Сол арқылы біз жаңағы қазықтардың орнасқан орнын осыған түсіріп аламыз. Сол арқылы біз жаңағы жұмысқа базаға енгіземіз. Сол жерде осы жер сол картадан шығады. Жақсы. Енді жер телімін анықтап алғаннан кейін үй салуым керек қой. Үй салу үшін өзім сала беремін ба, әлде үй салу үшін де бір арнайы рұқсат құжаттар керек па? Әлбетте, ең бірінші жер телімінің мәселесін шешіп алған соң, сіз жаңағы сәулет бөліміне барып, архитектураға. Қайтадан сәулет бөліміне барып? Иә, архитектураға барып, сол жерден рұқсат аласыз. Рұқсат қағазын аласыз сол жерден. Олар жаңағы рұқсат беріледі, жаңағы үй салуға рұқсат деген қағазын береді. Сол арқылы кейін сіз жаңағы үйіңізді бастайсыз. Жақсы, енді бұдан да басқа біз көрермендерімізге нені ескертіп айта аламыз? Мынаны ұмытпаңыз, есіңізде сақтаңыз. Ертеңгі күні бұл сізге қосымша жұмыс, әуре боласыз деген ескертпелеріңіз бар ма? Ең бірінші сол жер сатып алмас бұрын жаңағы нақты маманына барып жерді алмас бұрын. Сол құжаттарды тексертіп, расында сол алып жатқан жері сол жерде орналасқан ба? Осының бәрін ескеру қажет. Неше түрлі алаяқтар бар. Мына жерді көрсетті, негізінде ол жер басқа жақта болуы мүмкін, иә? Документі жаңағы құжаты дұрыс болуы мүмкін. Бірақ жердің орналасқан орны көрсеткен жерден басқа жерде болуы мүмкін. Сондай мәселеге орнып қалмас үшін ең алдымен сол жер бөліміне келіп, құжаттарын тексертіп, жаңағы архитектура бөліміне барып, сол жерден ол жерде болашақта жол түспей ма, жаңағы басқа да газ деген сияқты нәрсе өтпей ма, соны анықталып алу керек. Жақсы, егер барлығы дұрыс болатын болса, жердің құжатын, үйдің құжатын жасауға қанша уақыт кетеді? Егер бәрі дұрыс болатын болса, онда жаңағы құжатты жасау ол жылдам. Бізде 3 күн, 5 күн көлемінде жасалынады. Жаңағы жұмыс, өлшеу жұмыстары, жаңағы документ, құжаттарды рәсімдеу. Одан кейін жаңағы госақталу үшін жер бөліміне тапсырады. Жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы, сол арқылы тапсырып, сол жерден 10 күннің көлемінде жаңағы құжатын алады. 7 жұмыс күнінің көлемінде құжатын алады. Жақсы, енді жалпы осы жерімен үймен қоса қанша құжаты болады қолында? Қандай-қандай құжаттар болатынын бір айтып өтіңізші? Жалпы жер алған кезде жаңағы госактісі болады. Соны сатып алу, жердің құжаты. Жердің құжаты. Сатып алу шарты, договор купли-продажи, сосын жаңағы сыйға беру, договор дарение, болмаса әкімнің жаңағы шешімі, болмаса жаңағы мұраға қалған туралы, сол туралы осы құжаттар болады, және жаңағы үйдің құжаты, жаңағы техпаспорт дейді, сейсма заключение, сосын жаңағы акт приемка, болмаса легализацияның жаңағы шешімі. Қадірменді телекөрермендер, міне бүгінгі бағдарламамызда жер телімінің шекарасын қалай анықтау керек, қалай құжаттарын рәсімдеу керек, барлығын түсіндіруге тырыстық. Біздің берген ақпараттарымыз сіздердің кәделеріңізге жарап қалар деген үміттеміз. Келесі бағдарламада көріскенше аман сау болыңыздар.